қызын Қайрат деп қоярмыз. Шындысың ба, жан? Қыз ғой бізде. Онда Малика деп қояйық. Малика? Анау сенің бывшаң ба, которая? Жоқ, Зере деп қоямыз. Ал маған Зере деген ат ұнамайды. И вообще, біз неге салғыласып тұрмыз? Атасы мен апасы қойсын да? Солардың бірінші немересі емес пе? Әй, Мариям деген маған ұнамайды. Давай онда Гүлжанат деп қояйық. Гүлжанат? Өй, Гүлжанат деген сәуле көршім немересінің аты емес пе? Ұнамайды маған Гүлжанат. Әй, онда бастыға тұрмашы, өзің білші онда. Біз енді мына кемпірмен ақылдаса келе немеренің атын Гүлжанат деп қоятын болдық. Иә, Гүлжанат болсын, Гүлжанат. Гүлжанат? Одан да Малика деп қоя салу керек еді. Сен емес пе? Бывшаң, бывшаң. Ой, бля, оның бәрін бейту керек еді.